Сәлем баршаға, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге үй жағдайында лағман созу әдісімен бөлісетін боламын. Яғни бұл менің өз әдісім, ал бірге жасайық. Ең алдымен біз ыдысымызға салқын суымызды құямыз және де тұзымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Тұзымызды толықтай ерітіп, ұнымызды салып, қатты қамыр елейтін боламыз. Міндетті түрде қамырларыңыз қатты болуы керек және де июі өте жақсы қануы қажет. Қамырымызды жақсылап біріктіріп, қатты қамыр елейтін боламыз. Осылай қамырымызды кемінде 15 минутқа июін қандырып қоямыз. Сосын қайта алып, қайта қатты илеп жібереміз. Содан кейін қайта бетін жауып, 10 минутқа июін қандырып қоятын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын уже. Осылай енді жақсылап илеп, лағманымызды созуды бастаймыз. Ең алдымен осылай жақсылап бір тексетіп, оқтаудың көмегімен жайып аламыз. Өз қолдарыңызбен де жайсаңыздар болады. Ыңғайлы негізі оқтаумен кішкене жайып алған, кесуге де ыңғайлы. Осылай ұзын етіп жайып алғаннан кейін біз арнайлы астына тақтай қойып, пышақпен жақсылап қамырымызды кесіп алатын боламыз. Дәл видеодағыдай етіп, бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Міндетті түрде майлауымыз қажет. Ол майламайтын болсақ, қамырымыз кейін жабысып қалуы мүмкін. Осылай жақсылап бір тегіс майлап шығуымыз қажет. Осылай оқтайдың көмегімен жайып алып, полный кесіп аламыз. Осылай қамырларымыздың барлығын бөліктерге бөліп, бір қамырымызды алып, жақсылап кішкене жұқартып аламыз да таза ыдысымызға орап қоятын боламыз. Осылай барлық қамырды лағманды созғанша жақсылап орап алатын боламыз. Және де оған арасында тағы да кішкене май жағып жібергеніміз дұрыс. Осылай барлығын орап, кемінде 15 минутқа бетіне салафан жауып қоятын боламыз. Мінекей достар, 15 минут өтті. Енді осылай жақсылап бетін жауып қойған лағманымыздың ортасынан, яғни бірінші қойған қамырдан бастап лағманымызды созатын боламыз. Мінекей осылай
бірінші басынан тартып, ақырын екі қолмен дөңгелек етіп, дәл осылай оқтауды жайғандай етіп жайып шығатын боламыз. Мінекей, қамырымыз міндетті түрде қатты болу керек. Қатты болғаннан кейін ол үзіліп кетпейді. Соны міндетті түрде қадағалаңыздар. Егер қамырымыз жұмсақ болған жағдайда біздің бұл жайып жатқан кезде, яғни созып жатқан кезде үзіліп кетуі мүмкін. Осылай мінекей қамырларымыздың барлығын арнайлап созып бір жерге қоямыз. Егер де бөлмелеріңіз салқын болған жағдайда бетін целлофанмен жауып қойыңыздар. Ал бөлме температурасына жақсы болса, осылай беті ашық тұра берсе де болады. Бірақ міндетті түрде майлап алыңыздар. Осылай барлық қамырымызды арнайлап кішкене созып аламыз. Одан кейін лағманымызды созуды бастаймыз. Мінекей, өзі созыла береді, яғни жұмсақ болып қалған. Созуға өте ыңғайлы, байқасаңыздар. Осылай кезек-кезек екі қолдың көмегімен созып дайындап аласыздар. Достар, сіздерге ескертетін жайт, өз қалауларыңыз бойынша негізі қамырларыңыз қалың болсын десеңіздер, қалыңырақ жайсаңыздар болады. Егер тым жұқа болсын десеңіздер, тым жұқа етіп жайыңыздар. Өйткені бұл суға піскеннен кейін қамыр кішкене ісінетін болады. Сол себепті кішкене үлкендеу қылып жайсаңыздар өздеріңізге де жақсы. Менің ламан тестам уже дайын болып қалды. Видеоны әдейі қатты режимде қойған жоқпын. Түсінікті болу үшін дәл видеодағыдай жасасаңыздар болады. Ал мінекей менің қамырым дайын. Осылай екі қолдың көмегімен икстап алатын боламыз. Ол суға піскен кезде өте ыңғайлы болады. Осылай қатты ұрып жіберсеңіздер, еш қорықпаңыздар, қамырларыңыз үзілмейді. Өйткені сіздердің қамырларыңыз қатты болып үйленген. Осылай жақсылап ұрып аламыз да қайнап тұрған суымызға салып пісіріп алатын боламыз. Және де жабысып қалады деп те қорықпаңыздар, өйткені біздің қамырымыз майланған. Сол себепті ол суға түскеннен кейін жабысқандары бірден ажырап кететін болады.
Мінекей қайнап тұрған суымызға тұзымызды салып, одан кейін қамырымызды салып, жақсылап шанышқының немесе осындай арнайы лағман алатын затпен жайып жіберуіміз керек. Егер салып қоя салып, ешқандай қозғамасаңыздар, қамырларыңыз жабысып қалуы мүмкін. Сол себепті міндетті түрде бар ғой деп оған сеніп қалмаңыздар. Ол араластырсаңыздар мүлдем жабыспайды. Сол себепті суға салғаннан кейін міндетті түрде араластырып, бөліп жіберіңіздер. Сол кезде әдемі, керемет болып шығады. Байқасаңыздар, менің қамырым мінекей барлығы бірден бөлініп кетті. Ал достар, мінекей менің қамырым дайын. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал рецепт ұнаған болса, міндетті түрде сақтап, лайк, комментарий қалдырып, пікіріңізді қалдырыңыз. Және де менің каналыма тіркеліп, каналымның дамуына үлес қоса кетіңіздер. Алдағы уақытта сіздермен керемет рецептермен бөлісетін боламын. Ал ас болсын.